Отырар қазынасы қайда жасырылған? Құпияға толы Отырар, Сырдарияның сары даласы, қызыл құмның солтүстік шығыс алқабын бойлаған. Тізбектелген қорғандар бірнеше мыңдаған гектар жер көлемінде созылып, ұзақ шақырымдарды алып жатыр. Ақылы мәдениеттің шырақшысы іспетті бұл қорғандар сырын ішіне тығып, бүк түсіп жатқандай. Кезінде өркениеттің ордасы, ғылым мен білімнің бел ортасы, мәдениет пен өнердің сарайы, сауда мен кәсіпкерліктің өзегі болған Отырар бүгін қорған мен төбе болып, өлі қалаға айналған. Тіршілігі бірнеше ғасыр бұрын өшкен шаһарды бейне бір беймәлім күш қорғап тұрғандай. Бүгінгі әңгіме орта ғасыр дәуіріндегі көркейген Отырар кентінде орналасқан атаңызға айналған әлемдегі ірі кітап қорларының бірі Отырар кітапханасы турасында болмақ. Отырар шамамен 5-ші ғасырда белгілі бола бастаған қала. Тарихи жазбалар авторларының айтуынша ежелден бері Отырардағы кітапхананың даңқы жер жарған екен. Мұнда қой терісімен қапталған қыпшақтар шежіресі, араб дастандары, теріге жазылған кітаптар, балық қабыршақтармен әрленген үнді дастандары, мұсылмандар мен христиандардың өсиеттері, көркем және ғылыми кітаптар, өлеңдер жинақтары, дәрі қағаздар, саяхатшылардың жазбалары, діни әрі өте көне әдебиеттер әлемінің әр түпкірінен әкелінген деседі. Ғалымдардың пайымынша, кітапхана қорында бабылдықтардың қыштан күйдірілген тас кітаптарынан бастап, түркі, парсы, қытай, грек, еуропалық тілдеріндегі кітаптар болу әбден мүмкін. Ал ғұндардың өздері өз тілінде жазбалар қалдырып, географиялық карта сызған деседі. Бұл кітапханада ежелгі сына жазумен жазылған туындылар мен папирус орама қағаздарынан бастап, орта ғасырлық Европа, араб және Қытайдың көрнекті ғалымдарының шығармаларына дейін жинақталыпты. Ғасырлар тоғысында кітаптар қоры әлемнің әр түпкірінен мыңдаған әдебиеттермен толыға берді. 12-ші ғасырдың аяғында Отырар кітапханасы атақты Александрия кітапханасынан кейінгі ең ірі кітапханаға айналды дейді көне шежірешілер. Бұхар тарихшысы Рузби ханның мәлімдеуіне қарағанда Отырардың қолжазба кітаптары сығанаққа дейін таратылған. Мұның өзі Отырарда монғол шапқыншылығынан кейінде бұрынғыдай болмаса да кішігірім кітап қоры болған деп жорамалдауға әбден болады. Отырар кітапханасы орта ғасырлық дәуірде әлемдік өркениеттің дамуына теңдессіз үлес қосқан кешенді білім ордасы болғаны белгілі. Ертеректе фараб аталған бұл аймақтан күллі дүние жүзіне мәшһүр әлемдік ғылымға сүбелі үлес қосқан оқымыстылар көп шыққан. Отырар жаһандық өркениетке ықпалды болған дарындар мен талапты әл-фарабидің отаны болған. Солардың арасынан туған қаласының атын жер көкке шығарып, отанның абыройын асқақтатқан Аристотельдің шәкірті, Авиценаның ұстазы, эллиндік ғалымдардың еңбектерін қыпшақ тіліне тәржімалаған аудармашы Әбу Нәсір Мұхаммед пен Мұхаммед Тархан әл-Фараби Отырар кітапханасында білім нәрімен сусындап өскен. Ғалымдар мен елшілер, сапсыған саудагерлер, керуендер мекені, қолөнершілер, зергерлер шеберханалары мен наубайханалар қызу қайнасып бейбіт өмір кешіп жатты. Кенеттен жау қолы Отырардың саналы да салиқалы тіршілігінің астан кестенін шығарды. Отырар 6 ай бойы жауға берілмеді. Қыпшақтың Бабата, сығанақ қалалары қиратылып, Бұқара, Самарқан, Хиуа сияқты барлық хорезмдік мемлекеттері талқандалғанның өзінде Отырардың қамалы мықты болды. Отырарлық кітаптардың шырақшысы, Сұнақ руының баласы, оқымысты көріпкел, Отырар кенті жайындағы хикая поэмасының авторы Хисамуддин абыр-сабыр уақытта құнды кітап қорын жерасты өткелдеріне жасырып тастаған деген болжам бар тарихшыларда. Я, бұл жорамал ғана. Нақты оның кітаптарды жасырғаны, қайда тыққаны, жалпы кітапхананың болғаны жайында да еш жазбада таңбаланып қалған мәлімет жоқ. 30 жыл бұрын көкмардан төбелерінің маңынан борсық қуалаған бір малшының иті іннен араб тілінде жазылған көне заманда беттелген кітапты аузына іліп алып келеді. Тарихшыларға бұл бір әлік болды.
Отырар аңыздарына сай кітапханадағы кітаптарды өз ғана білетін жерасты жолдарына Хамсуддиннің тыққаны рас болса, онда қазақ халқына өлшеусіз дүниелер табылып, тарих беттеріндегі көп сұрақтарға жауап табар медік. Отырар кітапханасы 1220 жылы ғана жермен жексен болды, ал Александрия кітапханасы 391 жылы өртелген болатынды. Осы екі аралықта 830 жыл бойы жаһанның ең үлкен кітапханасы Отырарда болған дейді тарихшы мамандар. Ал алғашқы кітапхананы шумерлерді 600 жыл билеген біздің даладан шыққан көшпенділер қасиеттер ойлап тапқан деген деректе бар тарих беттерінде. Осы дерекке қарағанда шығыс өркениеттің қайнары болғаны шын. Демек, бұл деректер Фараб өлкесінде әлемдегі ең ірі кітапхананың болғанына сеніміміз арта түседі. Мыңдаған көне кітаптар, есімі ескі дүниеден естілмей қалған ғалымдардың еңбектері табылар мед. Жер жүзіндегі атағы аңыз болған кітапханалар өртелген, қиратылған. Александрия мен Карфаген, Хиуа, Ташкент, Самарқанд, Бұхарадағы кітапханалар мәдениетке қаскөй адамдар тарапынан талқандалып жоқ болды. Ал Отырар кітапханасының кітаптарының бағына орай көне дәуірі кітапханалар қорымен салыстырғанда табылуы бек мүмкін. Ірі кітапханалардың өртелгені жайында айтқан да жазған да деректер баршылық тарихта. Алайда Отырар қаласындағы кітапхана өртеліп кетті деген дерек еш жерден кездеспегені бізге зор сенім ұялататыны сөзсіз. Ежелгі Отырар өңірі тарихының ашылмаған сырлары әлі де көп. Солардың бірі адамзат тарихындағы ең ірі кітапханалардың қатарында саналатын Отырар кітапханасын іздестіру болып табылады. 1903 жылы орыстың белгілі ғалымы, археолог Черкасовтың Отырар қорғандары тығып жатқан әйгілі кітапхана туралы жинаған шынайы әрі аңыз деректері мен өлі қала төбелерінде жасаған қазба жұмыстары да жерасты жолдарына жол тауып бермеді. Бүгінгі дейін жеткен халық аузындағы аңыз әңгімелер және логикалық тұжырымдар негізінде кітаптар жерасты өткелдерінде тығулы жатыр деген болжам жасайды ғалымдар. Кітапхананың табылуына жан-жақты зерттелуіне орасан еңбек етіп келе жатқан тарихшы Ерен Ғайып Омаров бұл мәселеге ЮНЕСКО-ны тарту керек шығар деп мәлім етеді. Философтар жер бетінде алдымен сөз пайда болған дейді. Шығыстың дана бір патшасы әлемнің ғұлама ғалымдарын жинап алып, сол сөзді табуды тапсырады. Аңызда оны іздеудің ұзақ жылдарға созылған айтылады. Әрине, кітаптардың көмегімен іздестірілетіні белгілі. Көз майлары таусылғанша іздеген ғалымдар ақыры ол сөзді тапқан деседі. Табылған сөз әлемнің барлық жұмбақтарына жауап береді екен. Патша да, оны тапқандар да мәз болады. Бірақ уақыт ол адамдардың бәрін аямайды. Патшаның аты ұмытылады, оның қаласы қиратылады, сонымен бірге сөз де жоғалып кетеді. Ғалымдар оны қайта іздестіруге кіріседі. Маған кейде әлемді жаулаушы Шыңғысхан сол сөзді іздеп аласұрды мекен деген ой келеді. Отырарлықтар соған ерегескен ненде кітаптарды тығып тастаған шығар бәлкім. Әлде Шыңғысхан тапты мекен. Белгісіз, бізде сол қасиетті сөзді кітаптарды іздестірумен келеміз. Қатыге жау қала тұрғындарын да қаланың өзінде аяусыз қастықпен жер бетінен өшірді. Тек кенттің өркениетін тарих беттерінен өшіре алмады. Бүгінде шырайлы шаһар орнында құм төбешіктері мен қорғандар бой көтерген, мезгілсіз тыныштық орнаған. Отырар қорғандары кезінде абыр-сабыр болған қамсыз қала тіршілігін бір мезетте жұтып алғандай. Жүз жылдықтар тоғысында Отырардың қазынасына қанық болғысы келген энтузиаст жандар мен ынталы ғалымдардың еңбектерінің арқасында көне көзін көрген қорғандардың құпиясына біраз болса да жақындадық. Әлі де ұлттық мәдениетіміздің асыл мұрасына ие болуымыз үшін ұзақ жылдық ерен еңбек жұмсалатыны анық.